Сәлем, достар. Короче, бізде папаның машинасында обзор. Кстати, мына папа тұр. Жөндеп жатыр, иә, машинасын. Мен кеттім ғой. Біздің Машина. папамызда осындай микроавтобус. Қайсы? Кеше онда да машинасының ішін әдеміледі, иә. Қазір мен. Мансұр көмектесті. Иә, қазір біз жасаймыз. Мансұр, ашасың ба? Қазір Мансұр ашсын. Мұнда үлкен. Мұнда инструменттер қалып қалды просто. Мен мында үлкен. Папа көрсетемін. А, инструменттер қалып қойды. Қазір ол ашады. Көрсетуге болады ютубқа, пышақты көрсетуге болады. А, да, көрсетуге болмай ма? Қазір Мансұр ашсын. Мансұр біледі уже қай жерден ашу керек екенін, да? Иә. Міне, короче, мына қызылдан баспайды, мына жерден басады. Вау, бізде уже автоматически есік ашылды. Міне, қазір Мансұр өзі обзор жасайды. Енді аштық. Міне, аяқты шешеміз. Мына жер папа жуып қойған просто. Міне. Мынаны қараңдар. Міне, жаңа көрсеттім міне сендерге ана жақта. Анда мама мен папа тұр. Міне, мынаны ауыстырдық. Мына жерге қойып қоюға болады. Міне, мына жерде отырады. 13 орындық. Ой, 13 деппін ғой, 12, то есть. Қараңдар. Міне, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12. И мында отырып жатуға болады. И мында флажочек. Мына флаг құлап жатыр ғой. Флаг құламау керек, флаг жақсы. Флаг құламау керек. Мында флаг тұр. Міне. И міне анау. Анда мама тұр. А мында папа. Қараңдар, паприка көрсетейін ба? Есік ашық тұр ғой, иә, анда. Есік ашық тұр. Есік ашық тұр ғой, иә, анда. Енді жабылады. Пока-пока. Міне, мама мында. Сендерге осындай влог пен обзорлар ұнай ма? Ұнаса, лайк пен подписка және де коммент жазып кетіңіздер. Біз И пока. Уи! Побольше түсіретін боламыз, иә? Иә. Мен маймылмын, қараңдар. Мен анда барып секіріп, қараңдар, көрсетемін. Жүріңдер, кеттік. И сен тәпішке мұнда қалып қойдың. Тәпішке. Үстінде куртка, аяғында